Кеңес одағының батыры, жазушы, әскери жауынгер Бауыржан Момышұлы 1910 жылы желтоқсанның 24 жылдызында Жамбыл облысының Көлбастау ауылында дүниеге келген. 1932 жылы әскери қызметке шақыру алып, 14-ші тау атқыштар полкының курсанты болды. 8 жыл әскери мәдениетті жетік меңгеріп, 1941 жылы генерал-майор Иван Памфиловтың 316 атқыштар дивизиясымен майданға аттанады. Талай ұрыста сарбаздарын жеңіске жетелеп, сол дәуірдің ақиқаты мен аңызына айналды. Біздің өміріміз өте қиын жағдайда болды. Әсіресе, бәрін айтып, бірін айтып дегендей, Ұлы Отан соғысы. Адам тарихында бірінші үлкен соғыс. Адамзаттың тарихында. Соған біздің ұрпақтар қатынасты. Жаңа айттым ғой, сол кезде жап-жас жігіт едім. Соғыстың аяғында 35-ті болатын. 1941 жыл. Батальон командирі ретінде аға лейтенант Бауыржан Момышұлы Мәскеу түбіндегі шайқаста 207 рет ұрысқа қатысады. Сол жылдың 16-18 қараша күндері Вермахтың Мәскеу бағытында екінші мәрте жасаған жорығы кезінде Момышұлы бастаған батальон Волоколамск тас жолында асқан ерлікпен ұрыс жүргізді. Білікті комбаттың басшылығымен 3 күн бойы фашистер шабуылын тойтарып, шебер тактиканың арқасында қоршаудан шығады. Дәл осы жеңіс 3-ші рейхтің әскери мамандарын психологиялық дағдарысқа ұшыратты. Волоколамск тас жолындағы әр сарбаздың ерлігін, әсіресе Бауыржан Момышұлының кемеңгерлігін Александр Бек Волоколамское шоссе повесінде шебер суреттейді. Кубаның көсемі Фидель Кастро дәл осы жазбаны оқи отырып, Момышұлын пір тұтқан. Тіпті намысұлын өз еліне шақырып дәріс беруін сұрайды. Бүгінде Кубада әскери шен бермей тұрып, міндетті түрде Бауыржан Момышұлының соғыс тактикасын үйретеді. Ал Қазақстан Республикасының әскері үшін халық қаһарманының әр жазбасы әскери мәдениеттің оқулығына айналды. Соғыс жылдарынан кейін Бауыржан Момышұлы алаш баласының асыл міндетін іске асыруға кірісті. Қазақ әдебиетін орыс тіліне, орыс әдебиетін қазақ тіліне аударды. Өзіндік ойларын, қоғам тынысын газет беттеріне жазып, көсемсөзге үлес қосты. Жастармен жиі кездесіп, саналы ұрпақты батырлыққа тәрбиеледі. Нағыз қазақ азаматының үлгісін көрсетті. Өз есімін ұлт жадына мәңгі сақтап кетті.